Ассалаум алейкум, арны асқақ, айбыны биік алаш жұрты. Армысыздар алтын таңды асыға күткен ағайын. Хабар арнасындағы жаңа күн бағдарламасының кезекті санын бастаймыз. Қазақстанда ситрустық өсімдіктер өсе ме? Оны біздің ғалымдар қалай жерсіндірген? Бұл туралы біз осы саланың мамандарымен бірге зерттеп білдік. Сіздерге білгенімізді көргенімізді айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біз дәл қазір кәсіби кескіндеме өнерінің негізін салушылардың бірі. Қанапият Елжановтың шеберханасында тұрмыз. Аздаған минуттардан соң атадан қалған мұра айдарында мен Тойгүл Нұржанқызы толығырақ тарқатып айтып беремін. Жәнібек Кәрімов, Харифулла Құрманғалиев сынды ұстаздарынан білім алған өнер иесі Рамазан Самғазиев жақында жаңа оқулықтың авторы атанды. Биылғы жылы «Домбыра мен ән айту мектебі» дейтін кітабым шықты. Ел ықыласына бөленіп жүрген әншінің мерейтойын арналған қандай жаңалығы бар? Биылғы жылы біз енді ұлтау екеміз 50-ге келдік. Сол 50 жылдығымызды Семейден бастадық. Дәстүрлі әншінің сұхбатын бүгінгі таңғы кофе айдарынан көре аласыздар. Ол комедияның аты қалай? Тақиялы періште. Қазақ киносының алтын қорына енген «Тақиялы періште» фильмін әр қазақ кемінде 10 рет көрген шығар. Осы тарихи туындының жалғасы «Тақиялы періште 2» деген атаумен түсіріліп жатыр. Толығырақ аздаған минуттан соң тарқатып айтамыз. Танатсымен көңіліңізді көтеріп, сергек жүргіңіз келе ме? Ендеше әр таңда жаттығу жасаудан жалықпаңыздар. Қайырлы таң, достар, эфирде таңғы жаттығу айдары. Сіздермен бірге мен Надерке Батырбек және көмекшім Аружан және Алина. Біз бүгінгі таңғы жаттығуымызды осындай фитнес-клубтарда фитнес жаттығуларына арналған доптармен жасайтын боламыз. Сонымен дайын болсаңыздар, бізбен бірге кеттік. Алғашқы жаттығуымыз оңға және солға қарай. Бір, екі, үш, төрт. 5, 6, 7, 8, тағы да 8 қыздар, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Екінші жаттығымыз осы доп арқылы оңға және солға белімізді айландыратын боламыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді қыздар солға қарай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Үшінші жаттығымыз допты жанымызға қойып, оң қолдарымызды үстіне қоямыз, дағы аяқтарымызды созып, жоғары қарай көтеретін боламыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осымен біздің таңғы жаттығымыз аяқталды. Арайлап атқан әрбір таңдарыңыз тек сәттілікке толы болсын. Сау болыңыздар. Өткенсіз бүгін, ал бүгінсіз болашақ жоқ. Сол себепті бабадан балаға мирас болған құндылықтарды келер ұрпаққа мұра ету әр қазақ баласына аманат. Көненің көзінен қалған жәдігерлер мен құнды естеліктер жайлы Тойгүл Нұржанқызы әңгімелейді. Кез келген адам үшін ата бабасынан қалған жәдігер қашанда құнды. Алайда кей жағдайларда мұндай құнды жәдігерлер тек бір отбасының ғана емес, түгел ұлттың мәдени мұрасына айналуы мүмкін. Мысалы, кәсіби кескіндеме өнерінің негізін салушылардың бірі Қанапия Телжановтың шеберханасы бүгінде тек кескіндемешілер үшін ғана емес, исі қазақтың қасиетті қара шаңырағы.
Қанапия Тельжановтың шеберханасы тарих қатолы. Дәл өсі бөлмеде дарынды кескіндемеші. Ксроның халық суретшісі әйгілі картиналарын дүниеге келді. Бүгінде бұл шеберхананы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының кескіндеме мүсін және дизайн факультеті көзінің қарашығындай сақтап отыр. Біз суретшілер үшін осы шеберхана бізге киелі шеберхана санаймыз. Өйткені Қанапия Темірболат Тельжанов біздің кәсіби бейнелі өнер мектебінің қалыптасу бастамасында тұрған үлкен ақсақалымыз, үлкен мәртебелі шеберіміз, мастер дейді қысқасы айтқанда. Қанапия Тельжанов 1978 жылы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында кәсіби кескіндеме факультетінің негізін қалаған. Бүгінде Қанапия Темірболатұлының дәрісін алған суретшілер биік белестерден көрініп жүр. Мынау бертіндегі бітірген Анар Абжалының өзі қаншама Қазақстандағы деген алтын медальдарды шетелдік мынау үлкен конкурстардан алып келді. Алдында бітірген Тілеужанов Талғат Қазақстан хандығы атты өзінің персоналдық көрмесімен қазақтардың жаңағы қазақ хандық тұсындағы үлкен кәсіби дәрежеде орындалған еңбегімен өзінің жеке көрмесін атап өтті. Шеберхананың әр бұрышы тың тарихқа толы. Табалдырығын аттап басқан кез келген суретшіні шабыттандырмай қоймайды. Жалпы осы факультетке оқуға түскісі келетін әр тәлімгер Тельжановтың шеберханасында дәріс алғысы келеді екен. Ол кісі бұл жерге мына шеберханаға күнде бақылап отырады, кімнің кіріп, кімнің шығып отқанында. Біз бұл жерге ол кісінің рұқсатынсыз мына мысалы шеберханаға даже кіре алмайтын еді. Бұл жерде тек қана студенттер жұмыс істейді. Ол кісі бөтен адам кіріп кетсе, оны бірден сыртта қуып шығатын еді. Ол қарамайтын еді, ол бала ма, үлкен кісі ма, жаңағы ол қандай лауазымына да қарамайтын еді. Бұл шеберхана бүгінде қымбат мұраға айналған. Биыл Қанапия Тельжановтың туғанына 90 жыл. Кескіндеме өнерінің шебері Тельжановтың торқалы тойын өзі қалыптастырған факультет ұжымы емес, бүкіл Қазақ даласы дүркіретіп атап өтпек. Тойгүл Нұржанқызы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Таңғы асқа жемістерді тұтыну өте пайдалы. Себебі олардың құрамында дәрумендер көп, ал дәрумендер өз кезегінде сіздің ағзаңызға оң әсерін тигізеді. Диана, біз бүгін таңғы асқа, біздің асханада қандай асты дайындаймыз? Ол сұрақты маған емес, Ғайза қой. Ғайза, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Бүгін не дайындаймыз? Бүгін жұмыртқалы орама дайындаймыз. Бәрекелді. Тамаша. Ендеше біз көмектесейік сізге. Бұл тағам үшін бізге не қажет? Бізге қажеті жұмыртқа, тауық сүбесі, ірімшік, қызанақ, пияз, және көкөністер, салат жапырақтары. Және сұйық май. Сұйық май, ақжелкен. Ал, Ғазиза, Елдар нені турайды және мен сізге қалай көмектесе аламын? Бұл етті Елдарға берейікші. Мен көрей. Әлде өзім тұрай берейді. Еті қой неде болса да? Бұны ұсақтап тұраймыз. Етті алына үрімшікті үккіштен өткіземіз. Бұны елдерге тапсырамыз. Ал мен мұна жұмыртқаны дайындап жіберем. Негізі біздің бағдарламаға келген... Сізге қажет осы. Диетологтар әрдайым айтады. Таңертен ақуызға мол тамақты жесеңіз, ағзаңызға өз пайдасын тигізеді дейді. Сол себепті бүгінгі тамағымыз ақуызға мол болып тұр, өйткені тауық сүбесі пайдалы, оңай қорытылады. Солай емес пе, Ғазиза? Әрине, жұмыртқа деген таңғы аста өте пайдалы болады. Жұмыртқаны араластырып, тұз сеуіп, біз оны майға қуырып аламыз. Үш жұмыртқаны жақсылап тұрып, араластырып. Неке, мен бір 50 грамдай май құйдым. Енді мен бұған жұмыртқаны қуырып, орама ретінде алуым керек. Оның да бір өзінің әдісі бар шығар. Неке? Көріп алайық. Жай, қызған табаның үстіне құя саламыз, е? Үстіне құямыз. Еш қиындығы жоқ. Еш қиындығы жоқ. Байқауымыз. Кезде үстін жабыр. Бұқтырып қоямыз ғой. Бұқтырып қоямыз, е. Енді мен екінші табақ қойып, оған мен пиязбенен тауық сүбесін. Тауық сүбесін екеуін бірге қуырып аламын. Тауық сүбесін мен майдалап тұрауға
тұрысып жатырмын. Өйткені таңертең кезде асығысып жатамыз, сол себепті тез қуыру керек қой, дайындайтын асымыз. Бұған да кішкене бір 50 грамдай май құямын. Неке? Бұндай тамақты мен жеп көрметтім. Барлығын тұрай берем бе әлде қалай? Жоқ, жеткілікті. Осы жеткілікті. Мен қызанақты тұрай, екі бөлеміз қызанақты. Анна салат жапырақтарын осы күйінде қойып, ақ желкенді ұсақтаймыз. Елдар. Неке, бірінші пияз саламыз. Маған бере ғой, мен әр қарай тұрай берейін. Пиязды қызған табада қуырып аламыз. Қуырып аламыз. Ал бірінші табамызда бізде жұмыртқамыз қуырылып болған сияқты, е? Қуырылып болды, мен оны өшіріп қойдым. Қызанақ және салат жапырағымен біз әдемілейміз ғой. Иә. Сәндеу үшін, е? Сәндейміз. Ал. Мінекей, жіңішкелеп туралған тауық сүбесін қуырылған пиязын үстіне салдыңыз. Салып. Бір 2-3 минутай қуырыламыз ғой. 2-3 минутай ғана қуырамыз. Бұл жеңіл піседі кетіп, пісетіғін таған бұл. Тез әрі тойымды. Иә, тез әрі тойымды. Қызанақты мен қалай салайын? Қызанақты біз мынау тәрелкеге бұны көк салат жапырақтарыменен, иә, бұған салат жапырақтарымен былай әсемдер шығасыз. Өзіңіздің қалауыңызша. Жай, жанына салып қоюға, иә. Түскен сала берейін. Әр тағам сәндірек болса да... Енді әрбіріміздің фантазиямызға байланысты ғой. Ойылап саламыз жетеңізде, өз еркіңізде. Мен жай ғана қоя салайын. Қалай әдемі қуырылады, иә? Тауығымыз да дайын болды деген. Енді. Ал мен ақжелкенді турайым ба әлде? Ақжелкенді ұсақтап тураймыз. Енді мен мына рулетті аламын. Әлдара көмектесіп жіберсін. Тарелкеге салып. Үлкен тарелкі сізге? Үлкен тарелкеге саламыз. Ақжелкенмен біз тамақтың үстінен сеуіп шығамыз ғой? Әлде қалай? Ақжелкенмен біз жаңағы ірі үккіштен өткізген ремшігімізді саламыз ғой мынаның үстіне. Соның үстіне сеуіп шығамыз. Мінекей. Бұлай жасап шығамыз, мінекей. Жұмыртқалы рулет болады, мінекей. Тауық сүбесін салдық. Енді мен мынаны себейін, е? Көбірек себсем де болады екен. Мінекей, таңғастарыңыз дайын. Жұмыртқа мен жасалған тауық сүбесі қосылған қорама. Бәрекелді. Пайдалы, әрі дәруменді сіздерге. Сізге үлкен рахмет, алқымбат көрермендер. Егер де осындай таңғасты дайындаймын десеңіздер, біздің бағдарламамызды көріп қайталасаңыздар болады. Таңғас дәріңіз дәмді болсын. Әлемдік жаһанданудың нәтижесінде бүгінде дүниежүзі халықтарының мәдениеттері мен тұрмыс-тіршіліктері жоғары деңгейде араласып кетті. Бұған ғылым мен техниканың дамуы да өз әсерін тигізуде. Сондай қажетімізге жараған жетістіктің бірі өзге құрлықта өсетін пайдалы өсімдіктердің қазақ жерінде өсіріле бастауы еді. Бұл қатардағы өсімдіктердің бір тобына ситрустық жемістерді жатқызамыз. Аталмыш дәмді жемістердің тұқымы мен өскіндерін 1969 жылы Алматыдағы ботаникалық бақтың оранжерея бөлімінің ғалымдары алып келіп жерсіндірген. Осы гүлзар бақта тропиктық және субтропиктық цитрусты өсімдіктер өсіріледі. Атап айтқанда 792 цитрустық өсімдікті күтіп баптаудамыз. Оның ішінде 88 сұрыпының 454 түрін өсірудеміз. Бұлар 5 бөлімге бөлінген. Ең үлкені осы пальмалар өсіп тұрған бөлім. Бұлардың биіктігі 23 метрге жетті. Бұдан бөлек суда өсетін жапырақтар мен гүлдер, тропикалық және субтропикалық өсімдіктер бар. Ботаникалық бақ мамандары ситрустық жемістердің түр-түрін жерсіндірген соң, енді оларды өндірістік тұрғыда көбейтуді көздеп, жылыжай салдырған. Корея технологиясымен жасалған жылыжайдың қызмет көрсету кепілдігі 15 жылға жоспарланған. Бұл жерде мамандар ситрустық жемістерді будандастыруды қолға алған.
один из способов. Цитрусты өсімдіктерді қалемшеле будандастырудың кен қолданатын әдісі бойынша екі түрлі сұрыпнан жаңа сортла алайық деп отырмыз. Бұл тәжірибені жасағанымызға екі апта болды. Және бір апта осы қалпында сақтаймыз. Содан соң байланған материалды шешеміз, оған дейін екі сұрыпты жалғаған жеріміз табиғи қабығымен қапысып өсіп кетуі тиіс. Цитрусты өсімдіктерден көп өнім алу үшін будандастыру арқылы жаңа сортын қалыптастырып жүрген ғалымдар алғашқы тәжірибелерінен табысты нәтижеге жеткен. Бүгінде мейір сортынан жыл сайын мол өнім алуда. Бұл лимон мейір сұрпы деп аталады. Бұл жеміс ағашы дәл қазір 20,5 метрге жеткен. Жемістерін 90-нан 120 граммға дейін береді. Жемісі сүйірлі болып келеді. Жемістің ішкі бөлігі өте етті сөлді. Құрамында С дәрумені өте көп. 30%-ға дейін жетеді. Лимонның мейір деген түрі жылына 4 рет гүлдейді екен. Оны аса көп суғарудың қажеті жоқ. Күн қатты ысыған кезде ғана аптасына 3 рет суару керек дейді мамандар. Жалпы ғалымдар цитрусты өсімдіктердің бәрі дерліктей күнді және ылғалды қалайтынын анықтаған. Нұрболат Абайұлы, Станислав Фролов, Жаңа Күн. Қызық дерекке құлақ түріңіз. Әзірбайжанда жас жігіт үйлену тойына келмеген қонақтарды сотқа берген. Себебі ол алдын-ала көп ақшасын жұмсап, меймандар үшін орындарға тапсырыс беріпті. Тойға шашқан ақшасы өтелмегендіктен ашуға бұлыққан кеу жігіт қонақтарды осылай жазалмақ болған. Сот бұл арызды қабылдамады. Я, әлемде талай қызық бар. Әлемдік ғылым саласымен өзіндік географиялық орналасуы бойынша Тянь-Шань астрономиялық обсерваториясы дүние жүзіндегі аса маңызды нысандардың бірі. Алматыдан 30 шақырым жердегі обсерватория аумағына кіру оңай іс емес. Стратегиялық маңызға ие болған алып нысан жылына 365 күн, тәулігіне 24 сағат бойы мемлекеттің бақылауымен арнайы күзетіледі. Бүгінгі бағдарлама барысында осында қызмет атқаратын астрономдар мен физиктер бізге обсерваторияның жұмысын таныстыру мақсатында арнайы экскурсия ұйымдастырды. Солардың бірі 35 жылдық тәжірибесі бар маман Анатолий Кусакин. Біз қазір айнасының диаметрі 1 метрлік Зейс телескопы орналасқан теңіз деңгейінен 2750 метр биіктіктегі арнайы нысандамыз. Бұл обсерваторияның негізі осыдан 50 жыл бұрын қаланған. 1970 жылы осы жердегі алаңнан Тянь-Шаннан алғаш рет лазерлік сәулелердің көмегімен жер мен айдың арасындағы қашықтық өлшенген еді. Тянь-Шань обсерваториясындағы басты құрылғылар қос телескоп, диаметрі 1 метрлік телескоптардың мүмкіндігі мол. Бұл қуатты құрылғылар арнайы қоймада сақталады. Аталмыш телескоптар Қазақстанға Германиядан 1991 жылы тапсырыспен әкелінген. Осы қондырғының көмегімен қазақстандық ғалымдар айдың бетіндегі өзгерістер мен жұлдыздардың қозғалысын, сондай-ақ өзге ғаламшарларды бақылай алады. Ережеге сай біз арнайы бақылауды өзге құрлықтар мен мемлекеттердегі әріптестермен бірге жүргіземіз. Бұл дүниежүзілік телескоп жобасында арнайы мамандар әлемнің әр түкпірінен бақылау жасайды. Біз телескопты дүниенің қай бұрышында болсақ та қашықтықтан басқара аламыз. Сондай-ақ құрылғы арқылы ғаламшарды 1500 есеге дейін жақындатып көруге болады. Обсерваторияның ғалымдары телескопты алыс қашықтықтан, яғни арнайы бөлмелерде отырып басқарады. Сонымен қатар бұл жерде жас астроном ғалымдардың өз тәжірибесін толықтыруға мол мүмкіндіктері бар. Бұл жерден кез келген оқу орнынан да артық практикалық білім мен тәжірибе жинауға болады. Сол себепті соңғы жылдарда мұнда келуші жастардың саны артуда. Астрономия дүние жүзіндегі ең алғашқы ғылымдардың бірі саналады. Мұнда алғаш келуші мамандарды Тянь-Шань тауларының көз тартарлық сұлулығы өзіне баурап алады. Бұл жер адамның шығармашылық жұмысына оң әсер етеді. Обсерватория қызметкерлері нысанның орналасуындағы басты ерекшеліктердің бірі осы деп біледі. Қазақстандағы обсерваторияның тарататын мәліметін әлемнің басқа ешбір мемлекеті дәл сол қалпында бере алмайды. Бексұлтан Нұрланұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Соңғы жылдары отандық телехикаяларға сұраныс артты. Өз елімізде таспаланған телесериалдар көрерменнің оң бағасын иемденуде. Сол кесілетін телесериал жайлы Тойгүл Нұржанқызы баяндайды. Қаз...
қазақ киносының жауқарлары жетерлік. Мысалы, Шәкен Аймановтың «Тақиялы періштесі» талай ұрпақты тәрбиелеген кинокартина. Әмина апамыз сомдаған рөлден тек актердің шеберлігін ғана емес, жалғыз ұлына жарыз деген талай ананың бейнесін көруге болады. Арада қанша уақыт өтсе де, отауғырғысы келмейтін тайлақтар әлі де азайған жоқ. Тарих қайналған фильмнің жалғасы ретінде түсіріліп жатқан «Тақиялы періште 2» фильмі осы сөзіміздің дәлелі. Басты кейіпкер Аңсардың атасы немересін үйлендірмек болып біраз әбігерге түседі. Айтпақшы, фильмде атаның рөлін кезінде өзі де осындай жағдайды басынан өткізіп, көрерменге Тайлақ есімімен танымал болған абыз актер Әлімғазы Смағұлұлы ойнайды. Анам Әмина қайтыс болғанын кейін, өзім немереме қалындық іздеп жүрген жайым бар. Жоқ қалындықты тауып, енді мына той жасап отырып жатырмын. Шәкен ағаның «Тақиялы періштесі», мынау екінші Құсманның «Тақиялы періштесі» қалай болады? Қалық сыншы деген, қалық айна деген, қалық өзі бағасын бере жатар. Лирикалық комедия жанрында дайындалып жатқан фильм 2 жыл бойы түсірілген. Бүгінде шығармашылық топ туындының соңғы эпизодтарын түсіріп жатыр. Көпшіліктің сүйікті кино картинасына айналған «Тақиялы періштенің» жалғасы биыл қазан айының басында көрермен назарына ұсынылмақ. Басты кейіпкер 28-30-да шамасымен магистрант докторатураға өтіп, докторатура қорғайын деп жатыр. Енді қиындық туылғанда ол қандай жағынан мінезі салмақты, оқымысты. Сал дәстүрімізді, өзіміздің ұрпаққа деген сүйіспеншілігімізді, кезінде Әмин апайымыздың өзі жүгіріп ұрпағын жоғалтып алмайтын, ұрпағын жалғастырайын деп сыр жүгіріп зырылдап кәдімгідей аяқ қол жерге тимей өзінің сол Тайлақ ұлына келіңіз деген өздеріңіз білесіздер. Бұл фильмге арқау болған Тайлақтың шөбере көрсем деген асыл арманы. Қазақ киносында ойып тұрып, орын алатын сәтті фильм болатынына сенімдіміз. Тойгүл Нұржанқызы, Станислав Фролов, Жаңа Күн. Таңғасыңыздың құрамына қаншалықты назар аударасыз? Бұл сіз үшін маңызды тақырып болса, назарларыңыз бізде болсын. Студияға келген диетолог Нұрбану Жәлімбетова мен осы жайлы сұхбаттасамыз. Қайырлы таң, Нұрбану, студияға қош келдіңіз. Таңғы ас құрамы қандай болу керек? Ол адамның мақсатына байланысты, немесе арықтауға байланысты ма, немесе жай денсаулығын сақтауға байланысты ма, немесе энергия толтыру керек па, жай қарын тойдыру керек па, соған байланысты. Егер арықтайтын адам болса, оған әрине ақуызбен көкөністен жасалған таңғас, ең жақсы таңғас болып саналады. Яғни жұмыртқа қуырып жесе болады, е? Жұмыртқа, е, көкөніспен араластырып жеуге болады, немесе пісірілген жұмыртқа, немесе пісірілген ет, майлы емес, пісірілген етті көкөністермен бірге араластырып салат жасап жесе, оған өсімдік майында қосса, ол өте құнарлы, ағзаға пайдалы және ағзаға ешқандай май жинамайтын таңғас болып табылады. Ал таңғастан кейін бірден спортқа баратын адамдар не жеу керек? Егер бірден күш қажет қой. Иә, егер көп өте дұрыс сұрақ қойдыңыз. Егер интеллектуалды интенсивтілігі өте жоғары жұмыс жасайтын адамдар болса, немесе көп физикалық жұмыс жасайтын адамдар болса, оларға күрделі көмірсудан жасалған. Яғни ол ботқалар. Түсіне банан қосып жеуге болады, сол ботқаларды? Банан қосып жеуді мен кеңес бермеймін, өйткені ол қандағы қант мөлшерін жоғары көтер жереді. Банан өзі өте тәтті, қанты көп, фрукт болып, жеміс болып саналады. Енді бұрын көбінесе ботқалар жейтінбіз, қазір таңда диетологтар таңғасқа қандай тағам жеуді кеңес берді? Бұрынғы кезде ботқаларды жеу жаңағы дұрыс тамақтанудың бір ең жақсы ассоциациясы болып адамдарға елестейді ғой. Егер ботқа жейтін болса, ол адам дұрыс тамақтанады деген сөз бір керемет деп. Оның себебі бар, өйткені бұрында адамдарды тез тойдыру, тамақтандыру, ары қарай көп жұмыс жасау үшін энергия керек ол адамдарға. Сол үшін мысалы халықты тез тойдыру мақсаты болды. Сондықтан диетологтар оларға ботқа, таңғасқа ботқа кеңес берді. Ал қазіргі кезде адамдар көбінесе көлікпен жүреді, және офисте жұмыс жасайды, немесе мүлдем түске дейін ешқандай физикалық ауыр жұмыс жасамайды.
сондықтан қазіргі кезде ботқаны күнделікті жеудің қажеті жоқ. Өткені бізге соншалықты ботқадан алатын энергияның қажеті жоқ. Оның орнына жаңағыдай құнарлы ақуызбен, ағзаны пайдалы майлармен және көкөністермен толықтырған жөн. Ал таң атысымен жеміс-жидек жеу дұрыс па? Жалпы таң атысымен болғанда жеміс-жидекті бөлек тамақ ретінде қолдану керек. Оны бөлек тамақ ретінде, тыспаса ретінде, ешқандай таңғы асқа да қатысы жоқ, түскі асқа да қатысы жоқ, бөлек. Соның ортасында жеуге болады ғой? Ортасында, иә. Егер жеміс-жидек жейтін болсаңыз, оған дейін немесе кейін басқа тамақтарды араластырмаған жөн. Өйткені ол қандағы қант құрамын жаңа тәтті болғандықтан көтеріп жібереді. Яғни таңғы ас ішу керек, иә, міндетті түрде. Әлде ішпей қойса да болады ма? Ол ағзадағы гормондардың қалай жұмыс жасағанына байланысты. Кейбіреулер таңертең тұрып қарындары ашпайды. Иә, олардың қарындары ашпайды. Егер ол адам арықтағысы келетін болса, оған таңғы 10-ға дейін тамақ жемей жүрсе болады. Міндетті түрде емес таңертең тұра салып тамақ жеу деген. Бірақ оның бір пайдалы жері адамда әдет қалыптастырады. Яғни ол дұрыс әдет қой, ол дұрыс әдеттің әрине пайдасы бар. Ал егер бірақ қарныңыз ашпай тұрса, оны өзіңізді зорлап таңғы ас жеудің қажеті жоқ. Оңға дейін жесеңіз жеткілікті. Яғни оған дейін ағза өзінің қорындағы қалдық энергияны пайдаланып жатыр деген сөз. Осы тақырып аясында алып қосарыңыз бар ма? Оған таңғасқа көп адамдар көбірек мән бермейді, салғырт қарайды да. Ал оған арнайы дайындалу керек, ағзаны дайындау керек. Әсіресе егер сіз әдет қалыптастырғыңыз келсе таңертең күнделік тамақ жейтін, ол үшін таңертең таңғы асты дайындап өзіңіз және ойша соған дайындық жасап арнайы әдемі дастархан жайып солай тәбетті ашу керек. Тәбетті ашу керек. Иә, ағза сонда дайындалады, ас қорытуға дайын болады, ас қабылдауға дайын болады. Егер сіздің ағзаңыз ас қабылдауға дайын емес болса, сіз не жесеңіз де ол ас сізге нәр бермейді. Шынымен де ғой, біз ұйқыдан тұра саламыз да бірден тамақ жейміз. Су ішу керек, біраз жүру керек, иә. Ағза ояну керек. Яғни оянасақ, бірінші су ішпеу керек, сосын барып жуынып, су ішіп, жуынып, жаттығу жасап, сіз кофе қайнатып жатсаңыз, немесе мына жерде жұмыртқа пісіріп жатсаңыз, оның иісі қандай керемет болады. Егер әдемілеп стол жасасаңыз, сізде ас қорытуға арналған сөлдер бөлінеді және ағза дайын тұрады тамақ жеуге. Ал үйленген ер азаматтарға қалай сонда? Мысалы таңғы асты әйелдер жесе, біз сонда не істеуіміз керек? Кішкене бала шағамен ойнап, көңіл бөліп. Жарайды, тамаша. Нұрбанов, пайдалы кеңестеріңізге рахмет, іске сәт. Хабар арнасын көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Осымен бағдарламамыздың бірінші бөлігі аяқталды, сөз кезегі әріптестерде.